Ya bağdarlamamız odan ermen jalgastırak tikelei efirde Kayırlı taŋ Aktübe Akparatsiyasy bağdarlamasy. Bizdiñ Qondaqjay stüdiyamızga kelgen meymanımız bar eken, tanış bolıñızdar. Gılım jäne innovatsiyalar jönündegi prorektor, basqarma müşesi Bekназаров Rahım Ağbayұлы. Hoş geldiniz. Hoş geldik. Көңіл кеңіз қалай аға? Жақсы, жақсы әрине. Я бүгін біздің эфирімізде Рахымбек Ағыбайұлы өте құнды ақпараттармен бөлісетін болады. Енді қазіргі таңда 11-ші класс бітірген түлектер ұбт тапсырып, және де бакалаврға оқуға қабылдау. Енді комиссия осы қабылдау туралы ақпараттарды өзіңіз ұсынсаңыз. Ол былай болып отыр. 13-ші шілдеден бастап 20-ші шілдеге дейін мына ұбт-ны тапсырған сертификаттармен жас мына мектепті бітірген балдар келіп грантқа со конкурсқа қатысып отыр. Соған документ қабылдау міне кеше басталды. 20-ші шілдеге дейін сол болады. Енді осы гранттың нәтижесі тамыздың 8-10-дарында шығады. Сондықтан ең бірінші кеше біз енді мысалы бірінші күнде 540 адам тапсырып отыр. Айтып жатсақ та енді күнде қабылдаймыз дегенмен енді біздің адамдар келіп ертерек тапсырып үміттеніп тез өтіп кетемін деген сияқты ма сондай бір үміті бар. Дегенмен енді бір айтатын жайт. Бұл жерде көбінесе біз байқағанымыз жыл сайын өзі бір балдардың таңдауына көбіне әсер ететін ата-анасы. Бала ең бірінші өзі таңдау керек. Және де қазіргі ол біздің мысалы 30-тан 10-20 жылғы мамандықтардың ата-аналарының оқыған мамандықтары емес. Қазір мамандықтар жаңағы білім бағдарламалары дейміз ғой. Олар өзгеріп кетті. Көбінесе мынау IT саласына қалай бейімдетіліп, бір мамандық біз екі мамандықты қоспас есебінде кетіп жатыр. Сондықтан ол жерде мен ойлаймын, мына IT технологиясына, мына цифровизацияға жақындау жастар сол өз мамандығын өздері таңдау керек қой деп ойлаймын. Сондықтан мына жалпы айтады ғой, үш саттан қателеспеу керек, соның бірі мысалы мамандық таңдауда деп. Мына жастар өзі ынтасы қаяққа бар, қабілеті, табиғи қабілеті неге бар, соны ескере отыра өзің мамандығын таңдау керек. Әрине ата-аналар ақыл айту керек. Соның ішінде ақыл айтатын зат мәңгілік деп айтпай қояйық. Дегенмен әйтеуір жұмыс табатын мамандыққа қарай жоспарлап итеру керек баланы. Соның ішінде мына мұғалім және дәрігерлік мамандықтарға. Олар түбі ертең болады. Дегенмен бұлар да құбылысқа ұшырап жатыр. IT медицина, жаңағыдай цифровая филология деген сияқты. Сондай мамандықтар бар. Міне соған бейімдеттіріп балдарды біз қазір келтіруіміз керек. Енді бір күннің кешегі тек мен нәтижесін айтайын. ұбт-ға сертификатын алғаннан кейін сол документті тапсыруға келіп отыр ғой. Екі жолы бар документ тапсырудың. Біреуі бізге Жұбановқа және медакадемия қалада екі жерде қабылдатады. Соған келіп документті тапсыру керек. Документті тапсырар алдында біздің оқытушылардың ішінен консультанттар дайындап отырмыз. Ол сол консультанттардан сапалы консультация алу керек. Неғұрлым сапалы консультация алса, ол ішке кіргеннен кейін ана компьютердің басында отырып ойланбай, нақты тез документін толтырып шығып кетеді. Компьютердің алдына келіп алып, екеуі ақылдасады әкесімен шешесімен. Қайсысына тапсырайын, не істейін деп едім, қай вузды таңдайым деген сияқты. Міне сондай болмау үшін ең алғашқы асықпай консультация алған дұрыс. Содан кейін таңдар алдында міндетті түрде сол мамандықтардың қазіргі баяғыдай тек бір мамандық сияқты кетпейді. Блок кетеді. Мысалы, горное дело дейді, сіз бір блокты аласыз, соның ішінде нефтегазовый дело да бар, горное дело да бар, тағы басқа деген сияқты, екі-үш мамандық бар ішінде. Сондайды таңдаған дұрыс. Және де ескеретін жайт, биыл, былтырғымен салыстырғанда, педагогик мамандықтарын 75 балл қалды ғой. Биыл юриспруденция 75 балл қалып жіберді. Ойлан, көріңіздер, бұл үлкен қазір юриспруденцияға адам бармайын деп отыр. Ұлттық енді екі бастан нелер 65 қалды, медициналық 70 балл отыр. Міне соның бәрін ескеру керек. Басқа мамандықтар 50 балл, шектеу балы. Енді ана жерге барған кезде өзіңіз атана отырып алып, консультанттармен ақылдасқан дұрыс. Қай мамандықта грант мысалы игермей қалуы мүмкін? Сіздің балаңыз мысалы сол инженерлік мамандыққа барып тұр ма? Оның бәрін IT-ға бара беретін болса, IT-да мысалы ең жоқ дегенде грантқа ілігетін 100 балдан жоғары болу керек. Сіздің балаңыз грантқа ондайға түскісі керек дегенмен ЕНТ-дан, ОБТ-дан 55 балл алады. Не істейді ол? Он хочет, но возможности нет. Сондықтан сіз қазір отырып алып қалтаңызға қараңыз. Неден секіру керек? Баланың қабілетіне қараңыз. Тағы басқа деген сияқты соның бәрін реальный мына жерде отырып алып, соның бәрін сіз ескеруіңіз керек. Бірінші күні келіп тіпті тапсырудың да қажеті жоқ. Сіз консультация алып кетіңіз.
Со жерден отырып үйге барып, тағы да әкешеңізбен отырып алып, бюджетсіздік қой. Шайт екі вариант болу керек. Түспей қалсам не істеймін, қалай болады деген сияқты. Екінші. Google Meet дейтін бағдарлама бойынша біздер қазір электронды документ қабылдаймыз. Сіз кіресіз Google Meet-қа, Google Meet.com деген сайт арқылы. Балдар білет сіздің, ата-ана білмесе де, қазір жас балдар қабыл білет. Біздің университеттің сайтына кірсе, бүкіл жағдайдың бәрі ішінде көрсетіліп қойған. Мен бұл жерде Жұбанов университетіне бәрін түсіңіз деп отқан жоқпын мен. Жұбанов университетінің сайтына кіріп, сіз адаспайтын жағын қараңыздар. Неғұрлым бала ертең өзінің өміріне кризисқа келмеу керек. Мен өкініп қалдым деген неге келмеу керек? Бала өзінің таңдаған мамандығына қарай бару керек. Міне соған біздің Жұбанов университеті көмектесуге консультация беруге дайын. Және документті Ақтөбеде қабылдайтын екі вуз бар. Ол біз және Медакадемия. Енді былтырғымен салыстырғанда тағы ерекшелік қандай? Бес вуз бар, оларға документтерді дәл сол вузға барып тапсыру керек. Қалған вуздарға біздің университеттің ішінде отырып тапсыруыңызға болады. Мысалы, КазГУ-ға барғыңыз келеді ме? Бірінші КазГУ-ды көтересіз. Ояққа Алматыға барудың қажеті жоқ. Бүкіл документті сіз отырып алып, біздің Ақтөбенің Жұбанов университетінің приемный комиссиясына келіп тапсыруыңызға болады. А Google Meet-тен тапсыратын болсаңыз, тіпті сіз үйден отырып алып, әкешеңіз отырып алып, документ Zoom-мен тапсырады. Документ мысалы оригиналды көрсетесіз, сосын анау сайттан қарап отырады да, сіздің бүкіл документіңіз қабылдап алады. Келудің де қажеті жоқ, сіз мынандай 30-40 ыстықта далада тұрмайсыз. Үйде отырып алып, байғайында отырып алып, соны тапсырып беруіңізге болады. Не осындай бір ерекшеліктері бар. Және де тағы да бір айтатынымыз, мына жанталасып жұртпен қырылып ана жерде тұрудың қажеті жоқ. Сіз, мен тағы да айтам, бірінші сапалы консультация алғаннан кейін өзіңіздің мына болашаққа, мамандыққа қандай перспективасы бар? Иә, сіздің балаңыз ертең осы мына аудан көлемінде қалады ма? Пассионарий бала ол ертең Астана Алматыға кетеді ме? Иә, ол мүлдем шетелге кетеді ме? Мен баламды шетелге оқытқым келеді, иә, КазГУ-ге, Алматыға, иә, Енуға, Астанаға оқытқым келеді. Өкінішке орай мен ата-анасы менің қалтам тайыз. Балам барғысы келеді, көріп тұрмын, ол беске оқиды, тағы басқа деген сияқты. Сіз біздің сияқты Жұбанов университетіне түсіріңіз баланы. Оның ішінде қазір бағдарламалар бар. Ішкі жаңағы мобильность, сыртқы мобильность деген сияқты. Бала бір семестрге, иә, бір жылға тұтасымен. Мысалы, өзінің таңдаған мамандығымен сәйкестік келетін болса, сол КазГУ-ға барып оқуға болады. Ол ма? Біз іште тілді оқытып, түркі тілі 10 вузға жіберуге болады Түркияға. Кореяға 2 вузға жіберуге болады. Америка бар, Англия бар, Финляндия бар, тағы басқа деген сияқты. Сол өзінің тілін біліп тұрса, сол баратын мемлекеттің тілін бір семестрге, бір жылға кетуге болады. Жақсы оқитын бала, ол түбі сояқта да жақсы оқиды. Енді тағы варианттар келіп атады. Бала қызыл аттестатпен бітіріп отыр, алтын белгіге дайындалып келді, бір кризисқа ұшырады, ұбытыдан ала алмай қалды, өте алмай қалды. Ол табиғи алтын белгіге келетін бала, ол түбі ертең студент болғанда да жақсы оқиды. Сондықтан ол баланы сіз күмәндаттырмаңыз. Жаңағы таңдаған мамандыққа бір семестрге ата-анасы коммерческий структураға түсіріңіздер. Бізде Жұбанов университетінде жалпы барлық вуздарда ертең гранттың көп заттары шығады. Компаниялар беретін гранттары бар, әкімшіліктің гранты бар, президенттің гранты бар. Міне соларға стипендиясы, соларға жақсы оқитын балдар түбі алып кетеді. Енді тағы да биылғы ерекшелік. Грант бөлінді, соның ішінде квотирование бар, квота беріледі. Қандай квота? Жетім балдарға. Мысалы, көп балалы ата-аналар. Мына әкесі шешесі кезінде Ауған соғысының ардагері болып қайтыс болған балдар. Чернобыльде қатысқан, қайтыс болып кеткен кісілердің балдары. Инвалид балдар, тағы басқа деген сияқты. Қазақстанда тыс тұрып атқан Ресейдің қазақтары, Өзбекстанның қазақтары ОБТ-ны тапсырған сертификаты болса, оларға да квота бар. Сельский квота дейді. Ол тіпті мына тапсырған гранттардың 35% құрап отыр. Қалғандары 1%, 5% болатын болса, сельский квотаға 35% беріліп отыр. Бірақ ол жерде сіз грантқа түсесіз бе? Ауылға барып оны өтеуіңіз керек. Сондай ерекшеліктер бар. Міне қысқаша айтатын болсам, барлық мүмкіндіктерді пайдаланып қалу керек дейсіз ғой. Меніңше қазіргі осы мына бір 13-нен 20-сына дейін енді 10 күндікші, енді 10 күннен астам ғой. Соны пайдаланып, тағы да айтам, асықпай, әкешеңізбен ақылдасып, жаңағы көз ашық адамдар бар ғой, болашақта қандай мамандық болады,
Kay mamandık jabılat degen siyaq. Atlas profesi degen bar. Bolaşaqta kibir mamandıklar özlerinizde körüp otursuzlar. Men korkam erten bolaşaqta buğaltır kerek bolmay qalat çıkar. Jürgüzüşü vaditil kerek bolmay qalat çıkar. Kazırdın özünde maşinan bar avtomatlı. Mine sonday siyaqta bibliotekir kazır tipte bolaşağı jok mamandıklardın biri dep aytuğa bolat. Mine sondaylardı eskerip kazır siz bolaşaqqa balaңызды bimdettiruңиз керек та. Және де баланы тыңдай біліңіздер ата-аналар. Ол барам деген затқа қазір сіз жолын кессеңіз, ол ертең өмір бойы өкініп жүреді. Соны сіздер ойланыңыздар. Бірақ әсіре кетіп қалудың да қажеті жоқ. Бала космосқа шамдауы мүмкін. Бірақ кешерсіз, біз Қазақстан ғой. Біз ауылдан, диярдан, аққұмнан шығып отырмыз деген сияқты. Білімің бар, сапаң бар, тағы басқа деген сияқты. Соның бәрін біз ескеруіміз керек. Осы таңда студенттер жиі таңдауы қандай мамандыққа түседі? Әрине ол IT мамандықтар. IT мамандықтар. Жасыратын жоқ, қазіргі енді талап бойынша және жалақысы көп мамандықтар осы жұмыс істеп атқан ол IT мамандықтар. Ал таңдау ең аз түсетін мамандық? Мен енді аз түсетін мамандықтар деп айта алмаймын. Дегенмен енді мынау дәстүрлі дейміз ғой, инженерлік мамандықтарға көбінесе енді аздау барады. Дегенмен гранттың көбі соларда. Құрылыс, жаңа нефтегазовый дел дейміз. Горный дел дейміз, тағы басқа мамандықтар, я, техникалық мамандықтарға, соның ішінде ер балдар баратын мамандықтар дейміз ба? Соған енді шынымен де ер балдар бару керек енді оған енді көбінесе. Неге десең, шахтада жұмыс істейді ол, вақтымен жұмыс істейді деген сияқты. Далада шаң жүтіп жүреді. Қарапайым құрылысшы мысалы. Міне, соларға енді шынымен де адамдар енді бірең-сараң демеген, бірақ дегенмен енді жаңағыдай ер балдар көбінесе барады. Я, мінекей қазір енді көптің көңілінде тұрған сұрақтың бірі, 20 шілдеге дейін құжатты тапсырып керек қой. Қандай құжаттарды тапсырамыз? Ол перечин былтырғыдан келатқан перечин. Ол міндетті түрде барғаннан кейін өтінішін жазады. 3-4 суреті болады. Сосын оригинал документтер болу керек. Мысалы, удостоверение личности, ОБТ-ның сертификаты, енді ол распечаткамен келе береді ғой. Мысалы, сіз енді ескеретін жайт тағы да. Көбінесе қазір келіп атқан мектепті бітірген балдар 18-ге толмаған. Кеше мысалы адамдар келіп атыр, көрші салып келеді, құдаша салып келеді, қасына еріп басқан. Міндетті түрде қасында әкесі я шешесі болу керек. Мысалы, ол бала ауылдан келді, әке-шешесі қазір қол тимей жатыр, я жұмыста. Ағасы келсін, апасы келсін, тіпті көршісі келсін бірге. Бірақ оның нотариальны заверить етілген документ болу керек. Мен әке-шешесі осы кісіге доверяю документті мына барып тапсыруына деген сияқты. Онсыз біз оны қабылдамаймыз. Және де, жаңа біз айтып отырмыз ғой, квота, көп бала деген сияқты. Квота көп бала алып келеді ма, ана квотаның ішіне кіру үшін ол бала міндетті түрде, мысалы, 4 баладан жоғары болу керек. Бүкіл семьядағы 4 баланың документі болу керек. Және соның копиясы болу керек. Сосын мысалы, ағасы колледжде оқитын болса, я біздің университетте оқитын болса, соның бізде оқып атыр деген справка болу керек. Соның бәрі справкасы 3 жылғы справка емес. Осы жақындардағы бір жетілік справка болу керек. Және медицинский справка 075 деген болады қазір. Енді сол 075 справкасы ауданнан алып келе берсін. Бізге жұбаныпқа тапсыратын болса, сол жерде бізде врачтар отыр, я поликлиникамыз біздің қасымызда, нақты айтып отырмыз, жұбаныпқа тапсыратын болса, ішіне кіреді де печат соқтыртады. Егер де ол Алматыға, Астанаға тапсыратын болса, печат тапсырудың керегі жоқ, жаңағы сол байғайынның справкасымен тапсыра беруге болады. Түсінікті. Ендеше үлкен алғысымызды білдіреміз біздің көрермендерімізге, жаңадан міне түлектерімізге де өте көп ақпараттарды бердіңіз. Қазір енді өткені толғандырып жүр ғой, көбісінде сұрақтар, иә, қандай мамандыққа тапсырамыз? Қазір енді сұранысқа ие қайсысы деген секілді ойланып жүргендіктен, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз, Рахым Ағбайұлы. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға толағай табыс тілейміз. Иә, ендеше қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Әріптесіміз дайындаған бассейн туралы бейнесюжетке назар аударайық.